Basat Başlayabilirim. Olma. Olma. Salмасын мәгълүмәт тәртиптер. Мен өзімді бірден таныстырып кетейін сіздерге. Түркістан облысы, облыстық семинар орталығының тәрбие әдіскері Басқарай Бәрке Тоқтабайқызы. Өзіңізге белгілі, бүгін бізде онлайн әдіскер жобасы бойынша бір-бірімізбен онлайн әдіскер жобасы бойынша тікелей эфирге шығып отырмыз. Бұл бүгінгі жалпы бұл жобаның тақырыбы тәрбие жұмысын ұйымдастырудағы ұйымдастырудың өзекті мәселелері бойынша. Тәрбие жұмысын ұйымдастырудың өзекті мәселелері. Енді бұл жалпы бұл жобаның бүгінгі тақырыптың мақсаты тәрбие жұмысын ұйымдастыруда кездесетін қиындықтарды анықтау. Өздеріңізге белгілі, 2021-2022 оқу жылында біз тамыз кеңесінің алдында әдістеме нұсқаулық хатпен танысамыз, сол нұсқаулық хатпен жұмыс жасаймыз. Тәрбие саласы өте ауқымды, өздеріңіз білесіздер. Бұл нұсқаулық хатта бірнеше жобаны, бірнеше өзекті мәселелер талқылаған болатынбыз. Мен соған кішкене қысқа ғана тоқталып кетейін. Тәрбие процесін ұйымдастырудың 2020-2021 оқу жылындағы ерекшеліктері. Бірінші, бізде оқуға құштар мектеп жобасы бойынша 2020-2021 оқу жылдарында бұл жоба білім беру мекемелерінде жүріп жатқан болатын. Ал енді 2020-2021 оқу жылында тағы кітап оқу сәні деген біз сынып сағаттарын енгізген болатынбыз, аптасына бір сағат. Ал енді бұл бізге биыл тәрбие процесіне жоба болып енгізіліп отыр. Ал енді екінші, бізде бұл адамгершілік құндылықтарды қалыптастыратын бірден бір сала. Екінші жоба біз дебаттар деп аталады. Бұл дебаттар бізде бұл да табиғи процесін еніп отыр. Бұл дебаттар дегеніміз, өздеріңіз білесіздер, бір жыл, екі жыл көлемінде біз Үшқұрай алаңы бойынша оқушылар арасында байқау ұйымдастырылып, оқушылардың көшбасшылық қасиетін қалыптастыру мақсатында бұл дебат клубтары жұмыс жасаған болатын тұғын. Ал енді екінші, өзін өзін басқару күні деген бар бізде. Бұл өзін өзін басқаруды биылғы оқу жылында жоба болып еніп отыр. Өзін өзін басқару мектепте тәрбие процесімен айналысады, тәрбие мамандары айналысады. Өзін өзін басқару бұл жалпы оқушылардың көшбасшылық қасиетін қалыптастыру мақсатында ұйымдастырылған. Сосын ұлттық құндылықтар негізінде мектептің мәдени ортасын қалыптастыруды биылғы тәрбие процесін ұйымдастырудың бір ерекшелігі. Бұл жерде қарым қатынас дейміз. Қарым қатынас деген не? Оқушы мен ата-ананың арасындағы, ата-ана мен мектептің арасындағы қатынасты нығайту, сосын мектептің қоңырауы. Мектептің қоңырауын білесіздер, биыл күй арқылы ерекшеленді мектептің қоңырауы. Сосын мектеп пен отбасында күнделікті 20 минуттық кітап оқуды ұйымдастыру ұсынылған. Бұл жерде мектеп пен отбасында деп отырғанымыз, бұрын біз тек қана оқушымен ғана шектелетінбіз, ал енді қазір біз ата-анамен отбасында, ата-анамен болмаса мұғалімдер арасында 20 минуттық кітап оқуды ұйымдастыру ұсынылған. Ал енді нормативтік құқықтық құжаттарды өздеріңіз білесіздер, бізде бәрімізге жаттандырып кеткен, бұны бәріңіз жаттап алдыңыздар. Бала құқығы туралы конвенция,
неке және отбасы туралы, Қазақстан Республикасында баланың құқықтары туралы, тұрмыстық зорлық-зомбылық, білім туралы, сосын мемлекеттік бағдарлама және мынау тәрбиенің тұжырымдамалық негізі 145-ші бұйрық бар ғой бізде. 145-ші бұйрықты осы бұйрықпен жұмыс жасап жатырмыз. Бұл жерде тәрбиенің тұжырымдамалық негіздері өздеріңіз білесіздер. 8 бағыт бойынша жұмыс жасап келе жатырмыз. Сол 8 бағыт бойынша сол өзгеріссіз қалып отыр. Тағы бір жаңалық, бізде өздеріңіз былтырғы оқу жылында өздеріңіз білесіздер, былтыр құндылықтарға негізделген білім беру жобасы енгізілді. Барлық біздің 8 бағытымыздың барлығы құндылықтарға негізделген. Енді бұл жерде тағы айтып өтетін нәрсе, бұл 8 бағыттан бөлек бізде биыл 11 жоба кіріп отыр. Сол 11 жобаның барлығы мына өзіміздің 8 бағытымыз бар ғой, сол 8 бағытымызға негізделіп жасалады. Біз жылдың тамыз кеңесінен кейін осы оқу жылының басында осы 8 бағытқа сәйкестендіріп, мына 11 жобаны кірістіріп, біз тәрбие жоспарын жасадық. Бұл тәрбие жоспарын біз аудандарға таратылды электронды түрде. Біз мына жақын күнде, мына қазан айында осы жоспар бойынша біз барлық мынау аудандық қалалық білім бөлімдеріне осы нұсқаулықты тарату бізде жаңағы алға қойып отырмыз. Ал енді жаңағы өздеріңіз білесіздер 11 жоба бар бізде. Сол 11 жобаны өздеріңіз білесіздер, бірінші бұл жерде дебаттар қозғалысы тағы айтып кетеді. Мектептің өзін өзін басқару жобасы, оны өздеріңіз білесіздер. Екінші дебат қозғалысы. Дебат қозғалысын жаңа мен айтып кеттім. Мына зияткерлік құндылықты негіздеу мақсатында осы дебат қозғалысы бізде биыл жұмыс жасайды, жоба жалпы. Екінші одан кейін отбасы орта мектеп. Бұның барлығы қарап отырсаңыздар, белгілі бір пәнге негізделіп жасалған. Мысалы дебат қозғалысы қай пәнге? Мына тарих пәні бар ғой бізде. Сол тарих пәніне кірсеңіздер болады. Одан кейін дәстүр мен ғұрып, мынау отбасы жаңағы үнем мен қоғам қуаты дәстүр, құқықтық сана қауымға пана, ерте жастан бастап экологиялық тәрбие, қоғамға қызмет, музей сабақтары деп көрсетілген. Ал енді мына жерде мен жаңа басында айтып кеттім, биылғы 2021-2022 оқу жылындағы басты ерекшелік деп мен бұл жерде айтып кетейін дегенім, мектеп театрды көрсетілген. Ал енді мектеп театрын не деп айтамыз? Бұл жерде бір театрға бару деген мәселе емес. Мысалы мектеп қабырғасында оқушылардың әртүрлі, мысалы дарындық қабілеттер ғой. Мынау біреу сөйлеу мәдениеті жақсы, біреуінің жаңағы өнерге кішкене ғана жақын болады, болмаса өлең айту жағы, не осы жағын театр мектептерін ұйымдастыру керек мектепте. Баланың мына бос уақытын тиімді ұйымдастыру деген мәселе бар ғой бізде. Сол мәселені жаңағы ары қарай дамыту мақсатында осы театр мектепті ұйымдастырсаңыздар болады. Одан кейінгі бізде жалпы мынау өзін өзін басқаруын айтып кеттім. Жалпы мынау біздегі тәрбие саласындағы жаңа айтып кеткен өзін өзін басқару бойынша тағы айтып кетейін деген, бізде Қазақстан Республикасының 2007 жылғы 27 шілдеде білім туралы заңына сәйкес барлық мынау білім беру ошақтарына, білім беру мекемелеріне осы өзін өзін басқару бойынша ереже берілген. Сол ереже бойынша қазір білім беру ұйымдары жұмыс жасап жатыр. Оны тәрбие орынбасарлары жақсы біледі. Бізде қазір өзін өзін басқару жұмысы жақсы жолға қойылған, жақсы жұмыс жасап жатыр. Жалпы мынау биылғы жаңа оқу жылындағы ерекшеліктеріне қысқаша тоқталып кеттім. Сіздердің тараптарыңыздан мынау тәрбие саласы бойынша, тәрбие саласында кездесетін қиындықтар бойынша сұрақтарыңыз болса, жазбаша түрде беріп кетсеңіздер болады. Сосын мынау не дейді, тікелей эфирге шықсаңыздар да болады. Мынау бізде білесіздер, тәрбие саласы өте ауқымды, жаңа айтып кеттім сөзімде. Бұл ұшы қиыры жоқ. Оның бізде білесіздер, құқық бұзушылық бар, ет өжіктілік болсын, діни экстремизм болсын, мына барлық мына бізде осы бойынша қиындықтар бойынша жұмыс жасап келе жатырмыз. Ал енді сұрақтарыңызды мынау әдемілеп сауатты түрде қойып отырсаңыз да болады, жазбаша түрде қойсаңыздар да болады. Жалпы мынау коронавирустық инфекцияға байланысты бізде қазір карантиндік шаралар жүріп жатыр ғой. Мен осыған байланысты қойсаңыздар да болады. Жалпы қандай сұрақтарыңыз бар сіздердің тараптарыңыздан? Өтініш. Саламатсыз ба? Саламатсыз.
Мен мына Сауран ауданы Ескан ауылындағы Иқанзалпы орта мектебін тәрбие жөніндегі орынбасарымын. Есім Қуаныш болады. Жақсы. Мына діни экстремизм бойынша деп айтып өттің, сол бойынша арнайы мамандар келді, мектептерде семинар өткізсе деген ұсыныс бар еді. Өйткені бүгінгі таңда өзекті мәселелердің бірі болып табылады бұл да. Сондықтан біз оқушыларға жеткізу үшін де біздің оған деген арнайы мамандар сияқты біздің неміз жетпейді. Сондықтан өздері келіп жоғары сыныптың оқушыларына, мұғалімдерге біраз семинарлар өткізсе деген ұсыныс. Жақсы. Жалпы бұл діни экстремизм бойынша сіз өзіңіз семинар ұйымдастырсаңыз, егер біздің тарапымыздан семинар ұйымдастыруға болады. Бұның бір не жері, жаңа баламен бұл мындай бір жалпылама бұл әңгіме жүргізу үшін сіз баланы бірінші анықтамайсыз ба? Діни экстремизм бойынша орамал тағатын балдар бар ма? Болмаса жаңа ата-анасы кімдермен айналысады, кімнімен араласады? Экстремизм бойынша толық мамандарды қатыстырып, тарих пәнінің мамандарын қатыстырып, тәрбие мамандарын қатыстырып, бізде ата-аналар комитетінің төрағалары бар ғой. Сол мамандарды қатыстырып, бұны дөңгелек үстел қылып өтуге болады. Бұл семинар емес, бұны семинар өте алмайсыз. Дөңгелек үстел қылып, ЭДН бар ғой, ЭДН-ді шақырып, бұны түсіндірме жұмысын жүргізу керек те бұл жерде. Бұны бір семинар қылып, бұны сабақ қылып өте алмайсыз бұны. Егер біздің тарапымыздан осындай семинар дөңгелек үстел ұйымдастырып беріңіз десеңіздер, қатты шақсаңыздар, біз ұйымдастырып береміз. Әріптестер, қандай тағы сұрақтарыңыз бар? Саламатсыздар ма, құрметті әріптестер? Саламатсыз. Бәйдебек ауданынан, бүгін жалпы орта мектебі. Жаңа Рафи апайдың айтып кеткен дебат қозғалысы деп анау жоба бойынша айтылған. Сол жобада дебат қозғалысы ол тек қана тарихшы мамандар емес, ол жерде барлық сынып сағаттарында қозғалса болады. Бір бағытта емес, жан жақты бағыт қамтылу керек. Одан кейін Рафи апай осы 12 жаңа жоба бойынша музей сабақтары, музей күні жобасы дегенде, бізде сол музей сабақтары, музей күні деген, музей деген енді атымен жоқ қой, ауылдық жерлерде ол даже әкімшіліктерде де жоқ кейбір. Осыған мектепте бұл жоба тоқтап қалмас үшін мектептің ішінен осы ауылға байланысты музейлер ұйымдастырылу керек. Менің ұсынысым. Мектептің ішінде. Мектептің ішінен, иә, ауылға байланысты. Ауылда батыр аналар бар, тағы да басқа еңбек ардагерлері, соғыс ардагерлері бар. Сондай сияқты, сондай кісілердің әр сыныптарға бөліп беріп, мәліметтерін жинаса, бұның өзі үлкен тәрбиелік мағыналын болып шығады. Мектеп ішінен осы музей сабақтары деген жоба бойынша. Бұрада енді мына 12 жоба бойынша көп атқарылатын жұмыстар бар. Соның ішінде біздің тіреліп қалатын жұмыстарымыз осылар болады ау деп ойлап отырмын. Естілмей қалды ау деймін нелерін. Жақсы, Ерлан, жақсы. Себебі бізде жаңа айтып жатқаның орынды, бізде кейбір шалғай аудандарда театр, музей деген музей бар шығар енді, бірақ театр атымен жоқ қой. Сондықтан да оны басқаша ұйымдастыруға болады мектепте. Жаңа мен айтып өткендей, оқушылардың арасында, ата-аналардың арасында, ата-анамен тығыз байланысты нығайту мақсатында осылай жүргізсе де болады. Дауыс естілмейді дейді. Тағы да қандай сұрақтарыңыз бар? Жаңағы біздің алдымыздағы әріптесіміздің қойған жаңағы діни экстремизм туралы. Діни экстремизм бойынша, иә. Діни экстремизм бойынша облыстан арнайы теолог маман қазір ауыл-ауылды аралап, оқушылармен кездесу жасап жүр. Мысалы Бәйдебек ауданына келіп, теолог маман арнайы мектеп оқушыларымен кездесіп, қандай діннің кереғар екенін, қандай діннің дұрыс екенін сол туралы кездесу өткізіп кетті. Сол кездесулер болған болу керек ол мектептерге. Мүмкін сол теолог маманның қолы жетпей жатыр ма? Содан кейін сіздерде дінтану пәнінің мұғалімдері бар. Дінтану пәнінің мұғалімдері көп жұмыс жасау керек сонда. Сынып жетекшілерімен қосыла отырып, бірігіп жұмыс жасау керек. Енді қазір дінтану
dün tanıdı kazır tarih benden öcük dedi o yüzden olacak diye. Tarih var, benden dün mamalar katsa da buladı ya. Ama dün tanıdı sağlar var mı ya? Çok mamandarın na kosmuşa şangağa sola oldum. Dur bakıp beretin жагы имам молдалар бар ғой. Ол кісілерді шақыруға болады. Тағы да қандай сұрақтарыңыз бар? Саламатсыздар ма, Рафия апай, саламатсыздар ма, құрметті әріптестер. Рафия апай ең жақсы тоқталып өтті. Жеке-жеке бағыттар бойынша, жобалар бойынша түсінікті айтып өтті деп ойлаймын. Мына жерде әріптестерім де мен қатысып отыр. Жаңа дін экстремизм бойынша Ерлан ағай жақсы айтып кетті. Ауылға келіп қазіргі таңда бізге түсіндіре жұмыстары жүріп жатыр. 90 бойынша келеді, болмаса бірінші жаршылықта келіп, екінші жаршылықта келіп, бұл кісілер түсіндірме жұмысын жүреді. Сонымен қатар мектепте бізде тілтану мұғалім бар. Мешіт қауымы бар бізде. Сол кісілерді арнайы шақырып, балдармен осы түсіндірме жұмыстарын жүргіземіз. Біздің мектепте басқа дінге кірген, орамал таққан оқушы мұғалім жоқ. Бірақ сонда да болса алдын алу жұмыстары бізде жақсы жүріп жатыр. Енді дінтану мұғалімі көбінесе сол кісіге арқа сүйеміз. Өйткені дінтану мұғалім бізден қарағанда кішкене жұмысы жақынырақ қой. Сол кісіні басшылыққа ала отырып, өзіміздің жылдық жоспарымыз бар. Сол бойынша ол жыл 12 ай жұмыс жүреді деп ойлаймын. Бұл жерде енді тағы бір айтып кететін жай, жаңа 12 жоба деп жатсыр, 12 жобада жаңа музей деп Ерлан әріптесім айтты. Бізде музей жаңағы өзіміз мектептің шама шарқы келгенше музей арнап қойдық. Оның ішіне Ұлы Отан соғысының ардагерлері мектепке осы ауылда бізден Қараспан ауылынан шыққан сол кісілерге арнайы музейіміз бар. Сонымен қатар театр деп жатады, бізде бастауыш оқушылар арасында қуыршақ театры мұғалімдер өздері алып жүреді. Сонымен бірге жаңағы осы жобаны қосқан кезде мен біраз ойланыңқырап барып, бірақ жобаны өте керемет қосқан екен. Биылғы біздің ерекшелігіміз нұсқаулықта осы 12 жобаны біздің қолымыздан нақты қылып, тақырыптарды бір керемет қып беріп, мына 12 өзіміздің 8 немізге бақытымызға кірістіріп, қазіргі таңда жұмыс жүріп жатырмыз. Енді құда қаласа ары қарай жұмыс жүре береді деп ойлаймын. Рахмет тыңдағандарыңызға. Олимпиада ғой. Құрметті әріптестер, уақытты алмай, нақты сұрақтарыңызды айтыңыздар, ұсыныстарыңызды айтыңыздар. Уақытқа саналуға шектеуді ғой. Его? Главный его. Саура надо он больше. Саламат сарма хурмит артестер. Саламат сара пепай. Апаңата? Игрован, жөнде қосыңыздаршы хурмит артестер. Құрметті әріптестер, Рапия апай қазір қосылады қайтадан. Сәл шыдаңыздар. Құрметті әріптестер, мен Ордабасы ауданы, Қараспан елді мекеніне орналасқан 5-10 атаулы жалпы орта мектебінің тәрбиесі жөніндегі Bir
Дауысыңыз естілмей жатыр. Естілді ма? Я, я. Естілді, естілді. Естілмейді, дауыс естілмей жатыр бір жағы. Ұйымдастырушы дауысыңызды өшіріп қойғасыз ғой. Дауыс шығып жатқан жоқ бізге. Не болып кетті өзі? Дауысыңыз бізге тұрған жоқ. Сөз бізге. Rapi apay, konferansiyadan chiqib ketdi deyimda. Құрметті әріптестер, мен дауысым естіліп тұр ма? Естіліп тұр. Әріптестер, Рапия апай қазір техникалық ақауға байланысты кішкене кешігіңкіреп қосылады қазір бізде. Не болып жатыр кішкене? Сет нашар болып жатыр, қазір қосылады, шыдамдылық танытыңыздар. Және сұрақтарыңыз болса, мына жерге чатқа жазбаша түрде қалдыра беріңіздер, бәріне жауап береміз сол. Аха, жарайды. Өзіңіз талқылайтын, құрметті әріптестер, өзіңіздің талқылайтын сұрақтар болса, айта беріңіздер. Жылы жоспарымыз бойынша, жалпы өзіміздің жоспарларымыз бойынша. Бар, Айсыл ағай, әне үнгіл түсті ма? Жиырма жеті, жиырма сегіз деген емес. Сен құрметті тақ бізді сөйлесетін болсаңыздар, микрофон өшіріп қойып сөйлесеңіздерші. Мен микрофон қосылып келдім адам екен. Ну что, пойдем дальше?
Негізі осы ортада нақтыланған сұрақ жауаптары болса жақсы болар еді. Өткен тәрбие саласы өте кең ауқымда жүреді ғой. Негізгі жұмыстарын барлығына тәрбие бойынша атқарылады. Сондықтан да мектептегі мынау Әртесі салмастар ма? Мен дауыс месіп жатыр ма? Естіліп жатыр. Ал енді таңдарыңызды қоя беріңіздер. Біздер кішкене Аяудан қай сөйлеп отқан? Бәрін үшінес, сұрақ қойды. Қай сөйлеп? Алтынай? Естіліп жатыр ма? Естіліп жатыр ма? Сұрақтарыңыз қойып беріңіз, жазып жатыр деп қойсаңыздар да болады. Қандай таны? Сен жазбадың ба жаңа деп? Ручка берші маған. Ручка. Саламатсыздар ма, құрметті әріптестер. Саламатсыздар ма, апай. Мен келес ауданы 12-дегі Райхан Әлиев мектебінің тәрбие жөніндегі орынбасарымын. Мынау жаңа дебат қозғалысы дедіңіз ғой. Сол пікірсайыс дебат қозғалысына мен тәрбие орынбасарымын, мені осы неге келесі ауданның бойынша организаторға бекітіп қойған. Негізі ол жұмыспен қосымша білім беру ұйымдары айналысқан дұрсау. Осыған қалай деп ойлайсыздар? Қосымша білім беру ұйымдары бар ғой? Бізде қазір мынандай ғой. Жалпы тәрбиеде бізде әлеуметтік педагог бар, қосымша білім беру маманы бар, психолог мамандар бар, бірлесіп жұмыс жасаймыз ғой. Сондықтан да негізі бұл қосымша білім беру мамандары айналысу керек. Біріншіден бізде солай бекітілген дебат. Екінші жағы бар бұның тағы да дебат қозғалысы. Бұл пәнге де байланысты болғандықтан, бір-бірімен жаңағы байланысты болғандықтан кейбір мектептерде оқу ісі жөніндегі орынбасарлар бар ғой. Солар айналысады. Себебі бұл жерде дарынды балдар ғой. Дарынды балдардың көшбасшылық қасиетін қалыптастыру мақсатында ұйымдастырылған жоба бұл. Дарынды балдарды анықтау мақсатында. Пікірсайыс бізде көбінесе барлық пәндерде кездеседі. Әсіресе тарих, байқайсыздар ма? Тарих пәнінде пікірсайыс өте ауқымды түрде ұйымдастырылады да. Сондықтан да бұны жан-жақты қарауға болады. Қосымша білім беру маманы және мынау оқу ісі жөніндегі орынбасар айналысы болады. Енді ол сіздердің ішкі тәртіп ережесіне қарап, кімге бекітіледі жауапкершілік, соған байланысты, басшыға байланысты. Мен тәрбие орынбасары болғандықтан өзім мамандығым қазақ тілі әдебиеті. Қазақ тілі әдебиетіне сабақ беремін, өзім оқушыларымды жақсы дайындап жатырмын. Соған мені аудан өзі, ағай сіз боласыз осы ненің кураторы, ұйымдастырушысы деп мені бекітіп қойғанда. Ал енді сіз қазақ тілі маманы болатын болсаңыз тіптен жақсы ғой. Балдардың жаңағы не дейді? Мынау сөйлеу мәдениеті, ораторлық қасиет дейміз ғой, сол ораторлық қасиетін қалыптастырасыз. Енді сіз нағыз маман екенсіз ғой. Иә, сайыстарға да негізінде бұны жаңа қосымша білім беру мамандары айналысады бізде енді. Жан жақты қарайсыз ғой енді. Иә.
Жақсы, рахмет. Жақсы. Жазбаша түрде жаңа көрсеңіз. Ана жасу істемедім ау. Тағы қандай сұрақтарыңыз бар? Мен дауысым естіліп жатыр ма сіздерге? Я есть тут, есть тут, есть тут. Тәрбие орынбасарының не айтасыз дейді. Ал енді мен бұл аттестация жөнінде өздеріңізге белгілі бейіл бірінші категория, екінші, үшінші категория бойынша сіздер тәрбие орынбасарлары неден өттіңіз ғой аттестациядан? Біліктілік арттырдыңыз, солай ма? Көбінесе мықты мамандар жаңағы ол жерде барлығының талаптары жоғары. На birinci kategoriyaga degen ul talap öte jogar. Onun içinde jaŋa respublika köleminde jumysyn körsetken, atsemel nuskawlyk jazgan, men sonday mamandar mana baskarmadan bolmasa mana jalpy mana tarapından marapatlarga ie bolgan, makalasy jazılgan mamandar ötet bu yerde. Özüniñ nesi bar jaŋa talaptary bar goy. Soğan saykes jürgizilýärdi goy. Jalpy bolsa attestasiýa boyunça nakty 3 ýyl tolubu kerek bi? Osan katysy üçin tärbiýe basary. Ýa. Үш жылдық жұмысыңызды көрсетесіз ғой. Үш жыл болмаса бес жыл көлеміндегі жасаған өзіңіз жетістіктеріңіз бар ғой. Тәрбие саласында сол жетістіктеріңіз көрсетесіз. Үш жылдан кем болмау керек. Бірақ ол тек қана мынау тәрбие саласында жұмыс жасаумен шектелмейді ғой. Сіздер әдістемелік нұсқаулық деген бар. На өзіңіздің салаңыз бойынша сол нұсқаулықты көрсетіңіз. Бізде опыты бар ғой, озық педагогикалық тәжірибені тарату деген бар ғой бізде опыты. Сол опыты бойынша сіздің озық тәжірибеңізді ауданға таратыңыз. Керемет не болып жатса, облыс көлемін таратып, ары қарай дамытсаңыз болады. Иә. Тағы қандай сұрақтарыңыз бар? Сол категория туралы 61 жасқа толған болса қайтып өтеміз бе, әлі керек жоқ па? 3 жылдан кейін. Пенсияға қай уақытта шығасыз? Өзіңізге байланысты ғой. Мысалы үшін пенсияға 60 шыққанбыз ба? Еркіңізде ғой енді. Ал енді 2 жыл қаса деймін. 2 жыл қаса өту керек пе, керек жоқ па? Енді 2 жыл қаса сәл демалмайсыз ба? Кішкене. Өтмесең болады, иә? Иә. Бірақ уақытыңыз егер де келіп тұратын болса, егер уақытыңыз 5 жылдан уақыт өтіп кететін болса, біріктіріліп 3 жыл санатын. 3 жылдан. Қазір енді әлі 3 жыл қолға алынған жоқ па, 5 жыл ғой. Пока 5 дедім, біз әзір 5 жыл. Әлі 3 жылға әлі қолға алынған жоқ, ол таң күшіне енген жоқ әлі. Онда өте жақсы, рахмет. Ал енді мына бізде ата-аналар жиналысы бар ғой. Ата-аналар жиналысы кейбір ауданда онлайн форматта, кейбір ауданда офлайн форматта өтіп жатыр да. Ал енді осы ата-аналар жиналысын бізде қазір мынау коронавирус инфекцияға байланысты әлі оған онлайн офлайн өтсін деген бізде қаулы жоқ. Тәрбие сағаттары ата-аналар жиналысына тыйым салынған. Сондықтан да мынау Шалғай аудандарда ата-аналар мысалы бір класста сыныпта 10 оқушы, 15 оқушы деген бар ғой. Ал енді оларға мынау сақтық шараларын сақтап оны жаңағы офлайн өтсеңіз болады. Ал енді онлайн мынау үлкен мектептер бар ғой бізде. Онда мектептерде онлайн өтіңіздер. Ал егер де мына сабағында болмаса, тәрбиесінде қиындық келтіретін оқушылар болатын болса, ата-анамен жеке жұмыс жасаңыздар офлайн. Осындай серп қойыңыздар. Тағы да қандай сұрақтарыңыз бар? Мен де жаңа қазір көріп Шұқрат Сайрам мектебі. Ал мана тәрбие саласына тиісті іс-шараларды қалай өткізсе болады ма? Или оған вообще рұқсат жоқ па? Су туралы кішкентай түсінше беріп кетсеңіз. Потому что қазір қарттар күн келіп жатыр, ұстаздар күн келеді, ертең 30 жылдығымыз келеді. Көп қой бізде мерейтойлар. Соған кішкентай. Мен жаңа айтып өттім ғой, сіздер мынау кабинет дейміз, кабинеттің ауқымдылығына байланысты сақтық шараларын сақтап оны өтесіздер. Бірақ өткенде де шектеулі ғой, адамның саны шектеулі ғой ол жерде. Рахмет. Бірақ негізінде қаулыда көрсетілген тәрбиелік іс-шаралар ата-аналар жиналысына не жоқ. Оған тыйым салынған. 25 августта бізде қаулы шықты ғой. Сол қаулыда көрсетілген. Рахмет. Рахмет.
мына жерде жазып кетипти, азыр мисалы менин орунбасар болуп сайланганыма 3 жыл болгон жок, 1 жыл болду, мен аттестациядан өтөм ба деди. Жыл толган сонда 3 жылга дейин мен аттестациядан өтө алмаймын ба? 3 жыл толсун, 3 жыл толмасын, жаңагы өзүңүздүн жетишсиздигиңизди жыйнаксыз. 3 жыл толмаса өтө алмайды. Абай кечиресиз, бул жерде 3 жылга толмаса да онун эгер натыйжелери болуп, багана айткан нелердин баары туура келсе, ал өтүнүч жаза берет. Эгер сиздин жетишсиңиз сол деңгээге жетип турса, берсеңиз болот. Энди бул жерде модератор бар, сарапчы бар, жеттөөчү бар, шебер бар гой. На, модераторлукка эгер осы салага модераторлукка келсеңиз, онда сизге анын немес, маңызды эмес, энди 2 жылдан кийин болуп жатса өтө берсеңиз болот. Бул жерде мына тарбия орунбасарынан башка артисттер. Мына багана апайдын сурагына. Тарбия саласынын мамандары, мына тарбия орунбасарлары, артисткерлер катышып отур бул жерде. Бул жерде тек гана аттестация боюнча айтма болмасын, башка да биздин тарбия саласында алкымдуу маселелер бар го, жаңы айттык го биз. Нин басында жалпы мына баштамасы бурун тарбия саласындагы кыйындыктарды аныктау. Кандай кыйындыктар кездешет бизде? Сол кыйындыкты чечүү максатында биз жумдасып жаткан жокпуз азыр мына шараны. Саламатсыз бабай. Саламатсыз. Келеси ауданынан Серикбаев Нурболат. Мына жаңа айтып өттүңүз, ата-аналар жыйналысын каштан өтүү туралы, яны онлайн форматта. Онлайн. Энди я онлайн форматта өтүү туралы. Энди бизде мына желе, интернет желеси өтө төмөн да, соган байланышта офлайн өтсөк болот мы? Офлайн өтөсүз. Офлайн өтөсүз. Эге бала, мисалы, сыныптагы ата-аналар үчүн ата-ана канча? Энди аудандарда бир ар кетинде 25 ата-ана бар чыгар? 25 ата-ана болот болсо? Ар сыныпта 22, 23, 24 кейбир сыныбыбыз бар, 5-нчи сыныптарда 26, 27-тен. Энди сынып жыйналысы бизде кабинетте өтөт го. 15-12 ата-анадан бөлөт экенсиз сонда. Ара качылыкты сактап өтсөңүз болот. Жакшы, рахмет ага. Так, кандай сурактарыңыз бар? Саламатсыз ба? Саламатсыз ба, апай? Тарбиясы кыйын окуучуларды жасоого болмой мы? Бар. Жазып жатыр деп берип жатсыздар ма? Дейді, жақта көрінбей тұр ғой. Сұрақтарыңыз. Саламатсыз, кешіресіздер. Келесі ауданнан тағы да Әшірбек Бағабек. Саламатсыз. Мен айтайын деген өзін өзі басқару жөнінде, президенттік басқару деп жатыр. Одан кейін жаңа фракцияларға бөліп жатыр. Сол жайында біраз сөйлеп кетсеңіз. Өзін өзін басқару бойынша бізде аудандарға, бүкіл ауданға, аудандық қалалық бөлім бөлімдеріне ереже таратылған. Сол ережеде өзін өзін басқару, мынау әр мектепте де 20-24 бала тартылады. Оның 8 фракциясы бар. 8 фракциясы көрсетілген ол ережеде барлығы. Мынау ауданның тәрбие саласына жауапты мамандар бар. Сол ережемен бүкіл мектепке таратыңыз. Вот қатысыңыз ба? Саламатсыз ба, бай. Сұрағым бар. Қай ауданың? Қай аудан? Ордабас. Ордабас. Біз ана 3-ші категорияға өткен екен та. Соған арнайы бір не беремін? Андай жазу. Қол па? Иә. Апай. Берледі. Рахмет. Ауданнан беріле ме, әлде өзіміздің мектептен беріле ме? Ауданнан беріледі. А, рахмет. Саламатсыз, Рабия апай. Саламатсыз. Актовый залда 25 ата-анаға жиналыс жасасақ бола ма? Енді актовый залыңыз үлкен ғой, ата қашықты сақтап өтіңіз. Мен жаңа сыныптың кабинеті бар ғой, сол кабинетті айттым. Жақсы, рахмет. Жалпы
дебаттык клубту ашылган мен бизде накты жоспар жок. Жоспарды неге карап жасайбыз? Облыс боюнча накты жоспар сунса. Дебат клубтар боюнча жоспар жасалган. Бизде кошумча билим берүү мамандары айналышады. Сол мамандар менен кабарлашып жоспар тастайм мен өзүм. Кай аудан Байдыбек ауданы Жамыл атындагы мектеп ба? Нуржан агайларыңыз менен кабарласыңыздар, эскерлериңиз. Сол Нуржан агайларыңызга тастайм. Бизде жоспар жасалган. Рапия апай, саламатсыз ба? Саламатсыз. Куралай кой, сайрамдан. Калай жагдайларыңыз? Куралай, калайсың? Мага бир вопрос, бирок сурагым бар. Камкоршук кеңешке жоопту мектепте тарбия заучу болуу миндетти ма? Тарбия орун басары? Миндет эмес. Сону үнөмө бизге карай бир не кыла берет да, камкоршук кеңеш сиздердики, заң боюнча сиздердики деп кай заң десең айтпайт. Сол боюнча бираз мен. Энди камкоршулук кеңеште бизде аудандардын айтыскерлери бар го, айтыскерлер бас мамандар айналышат негизи ше. Мына карапайым айтыскерлер камкоршулук кеңеш менен айналышып жаткан жок. Мисалы биз облуста отуруп биз айналышпайбыз. Мунун жоопту мамандар бар, бул нейтральный го бул. Нейтральный бул. Сурак деп апай. Рахмет. Дожан, коятын сурагың бар ма? Эфирге чыгып кеттиң го. Дал сестинде калды. Саламатсыздар ма, курметтүү әріптестер. Жалпы жаңа жазылып өттү го, мына тәрбиесі қиын оқушыларды тіркеу үшін міндетті түрде ата-анасының келісімі керек па? Әлде керек па? Керек. Саламатсыз апай, менде сурагым бар еді сізге. Айтыңыз. Айта берсем болады, мен сен амалдан звондап тұрғам. Екі қоршы бір-бірі білен ақайласып қалса, төбелесіп қалса екі қошыны, қосындылар. Соны еденден келгендер, келген еден басқармасынан милиция келіп, баласын шотқа алу міндеті ба, міндетті емес па? Мектеп баласы бір-бірімен төбелесіп қалса, екіншісінің баласы милициялар келіп, шотқа алып қояды баласын. Енді ол мектепте алдында бұзықтық жасаған. Мектепте емес, енді атаны екі қошын бала мектепте жақсы оқыса, мектептен қалмаса, тәртіп жақсы баланы тіркеп қойып, қандай әділет жатады ма жатпайды ма соны сұрамақ шығын сізден. Бұл енді бұл жасаған бұзақылығына байланысты ғой. Бала бұзақ емес қой, екі қошын мысалға мал өтіп кетеді, тоқ өтіп кетеді, сондайдан басталған ғой бұл ақайшу. Енді оны баласын тіркеп қойғанда олар. Қай аудан дедіңіз? Бізді Сайрам ауданында. Сайрам ауданынан. Жақсы, бұл жазып қоятын екен. Негізі бұл жаңағы сіздің айтып отқаныңыз, мына көршілердің арасында келіспеушілік, көршілердің балаларының арасында келіспеушілік, бұл енді бұны тіркеуге алудың қажеті жоқ шығар. Иә, сондай. Егер ол жақсы сабағы жақсы бала, тәртібі жақсы бала болатын болса. Иә, екінші сұрағым бар еді. Екінші сұрағымда мына мектепте мектеп формасы 2016 жылғы 26 ақпандағы мектеп формасы мектепке келіп тұр, бірақ оқушы мектеп формасын киіп келеді мектепке. Мектепте хиджаб ромал тартпайды да, өзінің анасын тартқанға қандай қараймыз оған? Үйінде тартпайды. Үйінде тартады, бірақ ромал тартпайды да. Ромал тартпайды, мында мектеп формасы киіп келеді. Басыға өзінің шапкасын киіп отырады. Басыға дейсіз. Ромал жоқ, басында ромал жоқ, иә. Сол жақтың бізде көп балдарымыз кетіп жатыр да мектептен ана қылып мектеп формасын киіп келеді. Мектеп ақ кофта, қара юбкасын киіп мектеп формасын. Енді ол мектеп формасына киіп бала сабаққа. Ал енді менде сондай болып тұр да, үш отбасы да барлығы сондай динде жүргенде, бірақ мектепті баласы мектеп келеді, отличниктер барлығы. Үш семьядағы 5 қыздан отыр да, үш қыздан сонда. Сіз тәрбие орынбасарысыз ба? Иә, иә. Сіз тәрбие орынбасарысыз ба? Мектепте. Иә, тәрбие орынбасарымын. Иә, иә. Енді мен ол теологты шақырдым, теологты сөйлестік, ата-анасымен сөйлестік, мешіт имамын шақырдық. Мешіт имамы да айтып тұрғанда, ол ата-ана бізді мектеп формасын талап тұрған форманы киіп тұрған менің балам мектеп сабағын алып тұр, ешқандай диндер мәслихат берген жоқ, сендерін айтып тұрған формаңда мектепке оқып тұр деп айтып тұр ата-ана. Бірақ басындағы анау ромал стафеткасын шешілмеймін деп отыр болды. Енді орамалды шешу керек қой, болмайды ғой. Орамал болған басташын өзіге таққанда болды. Мыяқтар ашық, мойындар ашық тұр.
Сол маселе мен де кыйнап жүрдү мен де. Бир 3 семья бар, 3 семьяда 3 кыз бар болду. 3 жана кыз отличниктер да. Мындай да акпарат берген кезде ауданнан акпарат алган кезде, маалымат сураган кезде Ормал тагатын окуучулар жок дейт да. Сүйтөдү да, мына бизде Шымкент каласында ачылды болсо, арнайы мектептер, арнайы мектептерге балдар кетип жатыр. Себеби мектеп Ормал такызбагандан кийин. Ал энди кичкене бир бирок орамал тартпай кичкенесин дейт анау. Башкача жасаса билмейм эми дөнүн. Жок, орамалды чечүү керек го, болмайды го. Мен анау Кесер Рабиябай, маған рұқсат па айтқанға қазір осы жерде? Айт. Маған рұқсат па? Айт. Бұл мәселелермен мен кезінде айналысқан болатынмын. Менің ауданымда да бір мектептерде хиджаб киетін оқушылар болатын. Енді бұл әріптесімнің айтуы бойынша үйінде орамал тартады, мектепте орамал тартпай келеді. Бұның мен түсінбеймін. Мектепте, мектепте формамен келетін болса, ол мектептен тысқары жерде орамал тартады ма, басқа тартады ма, уже сіз айналыса алмайсыз оның. Түркістан облысы бойынша дін мәселелерін зерттеу орталығы бар. Сол орталықтан арнайы теолог мамандарды шақырып, оқушылардың сырт келбетін, одан кейін ұстанатын мәсхабын анықтатып алу керек бұл жерде. Арнайы мамандар керек. Шәдібек, Тәжібаев Шәдібек әріптесім айтып отқан. Мектептің қабырғасында жаңағы өзіміздің білім және ғылым министрлігінің бекіткен бұйрығына сәйкес формамен жүрсе болғаны. Ал мектептен тысқары уақытта ол хиджаб киеді ме, басқа киеді ме, сіз мектепті тысқары ата-анамен тек қана түсіндірме жұмыстарын жүргізе аласыз. Бұл жерде жаңа дін мәселелерін зерттейтін орталықпен тікелей байланысып, теолог мамандарды шақырып, оның жаңа бағытын, діни ағымын, ол басындағы тартатын орамалын анықтап алу керек. Бұл жерде орамалдардың түр-түрі көп қой. Кәдімгі қазір өзіміздің жаңағы орамалдарымыз бар, одан кейін хиджабымыз бар, нихабымыз, нихаб бар. Бұл жерде паранжа дейді, түрлері көп. Бір көп түрлері бар. Соның барлығын анықтатып алу керек арнайы мамандармен. Айтайын дегенім осы. Нұржан, айтып болдың ба? Енді жаңағы құқық бұзушылық мәселесіне осы әріптесіме екі бала жаңа көріп отырған істеген қылмысына қарай байланысты. Құқықбұзушылығына қарай. Болды. Нұржан, бұл жерде мен бұл әріптесімнің айтып жатқаны мектепте тағат деп тұр ғой бұл жерде. Бұл үйінде де тағатын шығар мүмкін оқушы. Мектепке де соның жаңағы орамалды жай ғана бүйтіп тағып келетін болып тұр ғой бұның. Бүйтіп көлігінде тақпаса да. Рабия апай, бір нені жаңағы әріптесіңіз ғой, Рабия апай, бұл жерде бұйрықтағы талаптарды бұзбаса болды ғой. Бұл значит орамал тақ келетін болса, міндетті түрде шештіру керек оны. Сол. Мектепке орамалмен келуге болмайды оны, жалпы. Ережесі сондай. Рабия апай, сұрағыңызды қайталай беріңіз, айта беріңіз. Менде бір сұрақ бар еді. Арыс ауданы Монтайтас ауылы Бишонтайп мектебінің тәрбие заушысы. Бізде мынау кейде жайсыз учаскелерде балдарын анықтаңдар, сол туралы мәлімет сұрайды да, жайсыз отбасы деген бар ауылда былай сырттай білеміз жайсыз екенін, бірақ оған біз дәлеліміз жоқ, қағазымыз жоқ. Оның баласын қалай тізімге алып келемін? Осыны қалай анықтауға болады? Қазір Саматтан ерте қағаз атай берші. Енді бұл жерде сіз тәрбие орынбасарысыз ғой, иә? Иә. Өзіңізде әлеуметтік педагог бар ма? Бар. Енді сол баланың мектептегі несін жаңа жайсыз отбасы екенін анықтайтын әлеуметтік педагог айналысады ғой. Сол әлеуметтік педагог менен сұрайды, қалай бірлесіп айналысасыз, үйіне барасыз, оның ата-анасымен танысасыз. Зерттеу актісін жүргізесіз, зерттеу актісімен сол сауалнама жүргізесіз ғой, әлеуметтік педагогымыз бар, психологымыз бар, сынып жетекшіміз бар. Бірлескен жұмыс жүру керек қой жерде, құрметті әріптес. Сонда ғана сіз сауалнаманың қорытындысы, зерттеу жұмысының қорытындысын негізге ала отырып сіз аласыз ғой мына. Ол былай ғой, бір арнайы орталықтан бір бұйрық не болмай ма, мысалға мынау жайсыз отбасы деген алынған деген сияқты бар. Сіздің ба, құқық қорғау орындарынан ба?
Лайсын бүгінсіз енді әрттес. Сіз әлеуметтік педагогпен байланысқа түсіп, отбасылық тұрмыстық жағдайын зерттеу акциясын жасайсыз, барасыз, отбасымен танысасыз, көресіз. Бала шындығында сондай жайсыз отбасы ма, соны анықтайсыз ғой. Жаңа айтып жатыр ғой Алтынай. Сіз психологпен, әлеуметтік педагогпен үштік отақ бар ғой бізде. Үштік отақ бірлесіп жұмыс жасайды мен. Сөйтіп баланы анықтайсыз. Мысалы, ата-анаға сізді жайсыз отбасыға тіркеп қойдым, алдым балдарыңыз десем, ол менімен жат төбелесейін деп тұр ғой былай айтқанда. Сондай ғой. Айтып кетіңіз. Әріптестер мен де қосатын ба, Рафет бай? Әйдібек ауданынан әзікер Бегер Нұржан. Әріптестер, шатастырмайық бұл жерде. Жайсыз отбасы менен қолайсыз отбасының категориясын шатастырмаңыздар. Қолайсыз отбасылар сіздердің жаңағы ажырасқан, болмаса жаңағы не әкесі жоқ, не анасы жоқ деген отбасылар жатады қолайсыз отбасыларға. Нұржанға жазайын да. Нұрғали мырза, сіздің айтып отқан жайсыз отбасыңыздың тізімін, жайсыз отбасының тізімін аудандық полиция бөлімі жүргізеді. Аудандық полиция бөлімі жүргізеді. Сол жердегі сіздің идеяңыз бар, сіздің участкелік ойыңыз бар. Оларға письменно запрос тастайсыз. Аудан көлеміндегі жайсыз отбасылардың тізімін сізге береді. Сол бойынша отбасындағы балалардың құрамын анықтайсыз. Жайсыз отбасылардың статистикасын мектепте жүргізбейді әріптестер, кешіріңіздер. Сіздердің айтып отқандарыңыз қолайсыз отбасылар. Нұржан, айтып болдың ба? Нұржан, қайсаң замечание тастаймын енді сәл. Жеке шық мақұл мағын. Бұл жерде уақыт шектеулі. Біздің уақытымыз кетіп бара жатыр, сондықтан да тағы сұрақ қоюшылар бар ма? Тәрбие мамандары. Құрметті әріптестер, қолайсыз отбасы, жайсыз отбасы болсын. Оны тіркеуге аласыздар, алғанда оны ата-анаға болмаса мектепке жария қылмаймыз. Өзіміз құпия түрде психологта, бізде әлеуметтік педагогта сынып жетекшісі арасында жұмыс барысында болады. Бағанан бері айтып жатқанымыз сол ғой. Үштік одақ бірлесіп жұмыс жасап, оны анықтау керек та баланы. Түйіні сол оның. Тағы қандай сұрақтарыңыз бар? Болмаңыздар ма? Сұрақ қойсам бола ма? Қойыңыз. Қазығұрт ауданынан, Жандосов мектебінен. Мектепте ұялы телефон бізде. Мектептің ішкі тәртіп ережесіне қойғанбыз. Сол бойынша телефонды алып қоямыз. Ата-ана келіп түсініктеме жазып алып кетеді. 2-3 күннен кейін сол әдет тағы да қайталанады. Осының заңдылығы бар ма бізде? Енді бір нақты бір заңмен біз осындай деп айтылатындай. Көп кедергі жасалып отыр қазіргі таңда ұялы телефон. Тоқтата алмай жатырмыз біз. Ұялы телефонды бала қай уақытта қолданады? Сабақтың үстінде солай ма? Сабақтың үстінде қолданады. Алып келеді. Қалғандары да соған еліктеп, сол ойын, әрбір интернет, сондай тағы басқалармен оқушының ойы бөлініп жатыр қазіргі таңда. Ал енді қараңыз. Сабақтың үстінде оқушы содан түсіп жатыр қазір. Сабақтың үстінде оқушы ұялы телефон пайдаланатын болса, демек мұғалім өз дәрежесінде сабағын өтпейді деген сөз. Бір. Ал екінші. Оқушы екі рет жаңағындай ұялы телефонмен ұсталып қалып, сондай жағдай болатын болса, сіз ата-анадан не жазартып аласыз жаңағы? Қайталанбайды деген сияқты түсініктеме жазартып аласыз. Ата-ана бір екі рет түсініктеме жазартып алғаннан кейін, екінші рет жаңағы ұялы телефонды бермейді деп ойлаймын мен. Бірақ негізінде екінші рет қайталанған жағдайда ата-анадан түсініктеме аласыз. Жазбаша. Ол ата-анамен келісім шарт бар емес пе, құрметті әріптес? Иә, келісім шарт бар. Ата-анамен әр ата-анамен бар ғой. Соны негізге алып отырып жұмыс жасайсыз ғой. Ата-аналар қайтемен дейді, алып келіп жатқан жағдайда. Алып кетіп қапты үйден дейді. Мысалға бір күн бір баласын ұстап алдым, өткенде екінші қызы дәл сондай қайталанып жатыр. Түсініктемесі де бар, маған жазған басқасы да бар. Ата-аналар жиналысында осы мәселені қойдыңыздар ма негізгі?
Аселеге койдуңуздар ма? Койду. Атаңдар шешими кандай болушту? Атаңдар шешими кандай жатыр, бирок айтылуу башка, истелүү башка болуп жатыр атаңдар тарабынан. Бизде ар түрлүү атаңдар кездешет да. Бир атаңдар бар, жаңагы сабаттуу, дурус багыт-багытар берет да баласына. Ал экинчи атаңа бар, баласынын сөзүн сөйлөйтүн атаңдар бар да. Сондуктан да бул баласынын сөзүн сөйлөп, кичкене жаңа уялы телефонду колуна берсе, атаңа менен жеке жумуш жасап көрөйм анда сынып жетекчиси. Атаңалар жиналасында муну бакайт кылып айтпайсыз го, сиз муну атаңанын окуучусу баласы уялы телефон акылет деп. Атаңа менен жеке жумуш стептери бар го бизде. Ондар бар. Жеке жумуштар. Ар карай тагы кандай суроолоруңуз бар? Kaç vakit bitti mi? Kaç vakit bitti mi? Çabuk oldu. Epey apay. Sağolmatsız mı? Benim bu sırağım var idi. Josparga qatıstı. Aytınız. Ars qalasından direktörün tärbiyesinde görün basarı Muhtar Awezov mektebinin Gulmira Balkıbekova. Now, sizlerden now, josparlarınızdı Kazan ayındağı bir nesi jaña kılmıssız balalık şak degen iş-çarada atauında osı iş-çaramız turdu. Biz oğan arnayı jospar dep kurulup tur. Sonda osı jospardan bölek biz tağı da arnayı jospar jasaymız da kılmıssız balalık şak degenge. Jasaysız. Sol jospar boyunca keyin qaytıp jumış jasaymız o sonda ya. Bul jospardın içinden jospar kuramız da. Jospar jasaysız ya. Әртістер, егер де сұрақ қойып болсақ, на қорытындыласақ. 55 минут сағатқа жақындап қалды негізі біздің мынау бүгінгі кездесуіміз. Жалпы бұл бұнымен ғана шектелмейді. Біз келесі 90-да тағы да осындай онлайн әдіскер жобасына тікелей эфирге шығамыз. Бұл кезде сауатты әдемі жалпы мына тәрбие орынбасарларының көкейінде жүрген керемет сұрақтарды, ауқымды сұрақтар дайындап келіңіздер. Жақсы, сау болыңыздар онда. Келесі кездескенше. Sizlerge şarmaşlık tabisinin taşamağınızdır. Buna kereş atkan muğan bir künümen kutuqtayımın. Tek ana taşamay, şaldıqbay, şarmaşlık tabisinin. Rahmet sizlere. Katsıp, besinle katsıqandarınızı. Rahmet sizlere. Oylarınızı aytıp. Rahmet sizlere. Sağ olunuzdur. Katsıp, öz oynaytkan mamandarga da rahmet. Сау саламат болуңуздар. Рахмет көп көп.